90 жылдары ғой, жоқшылықтың кезі, мынау банан, апельсин сияқты жемістер еңден келіп жатқан кез ғой. Сонда ең бірінші банан алып бергендігі есімде анамыздың. Бананды жеп, жартысын анамызға ұсынсам, мен ондайды ұнатпаймын деп. Үйге кірсем кейін есімде әлі кетпейді, сол бананның қабыршығындағы ілін анамыз теріп жеп отыр екен де. Кейіннен өскеннен кейін білдік, ол жемісті анамыз өте жақсы көреді екен. Мен жемеймін, ұнатпаймын ғой деп, біз жесін деп айтқан сөзі ғой. Кейін пайғамбарымыздың оған Алланың салауаты мен сәлем болсын мынандай бір хадисін оқыған кезде осы анамның жағдайы туралы өзім елестетті, ерекше бір әсер алдым. Айша анамыз пайғамбарымыз үйге келген кезде бір керемет әсерленіп отыр екен. Сонда не болды Айша дейді ғой. Жаңа бір қайыр тілеп бір әйел кісі келіп кетті дейді. Қасында екі қызы бар екен дейді. Үйден еш нәрсе таппай үш құрманы бердім дейді. Үш құрманың екеуін қыздарына берді. Бір құрманы өзі жемекші болды дейді. Қыздар аш болғандықтан жаңа құрманы бірден жеп қойды. Анасы аузына апара бере екі қызының қарап тұрғанын көрді де дейді. Құрманы бөліп екі қызына бере салды дейді. Сонда пайғамбарымыз да оған Алланың салауаты мен сәлем болсын әсерленіп, осы ісі үшін Алла Тағала ол әйелге жәннатты нәсіп етеді деп айтқан екен.